Мемлекет басшысы оңтүстік Кореяға шикізат орнына инвестиция мен технология формуласымен ынтымақтастық орнатуды ұсынды. Кигам компаниясының президентімен кездесуде Қасым-Жомарт Тоқаев литий өндірісін жолға қоюдың, оны өңдеудің және дайын өнім шығарудың маңызды екенін атап өтті. Тараптар геологиялық барлау және тау-кен өндірісіндегі ынтымақтастықты талқылады. Сондай-ақ, президент кореялық SK Ecoplant компаниясының игеру және су тазалау бағытындағы инновациялық тәсілдеріне жоғары баға берді. Оның пікірінше, кореялық компаниялар қалдықтарды кәдеге жарату жөніндегі бірлескен жобаларды жүзеге асыруға қатыса алады.